үкімет басшысының орынбасары Ерала тоғжанов екібастұз қаласына барды қиын жағдайға тап болған отбасыларға қолдау көрсету мәселелері бойынша кеңес өткізді жиында тұрғылықты жері бойынша емханаға тіркелген бақылай алатын балалар қозғалысының электронды картасын енгізу талқыланды ұзақ уақыт қоғамнан оқшау қалған төрт баланың жағдайы да қаралды қазір оларға жан жақты қолдау көрсетіліп жатыр вице премьер бірқатар білім мекемелері мен өңіраралық кәсіптік орталықта болды акиматом областей городов нурсултан алматы шымкент барлық облыстар мен Нұрсултан, алматы шымкент қалаларының әкімдеріне бір ай ішінде әлеуметтік медициналық көмекке мұқтаж отбасыларды анықтауды тапсырамын қиын жағдайға тап болған отбасыларды жұмыспен қамтуға басымдық беру жет. бұл бағыттағы шараларды еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әкімдерге тапсырамын